Ассаламу алейкум. Интернет кеңістігінде кеңінен талқыланған тақырыптар, тоғайтер айтылған твит, блогерлер бағдарламасында. Қысқа олимпиада ойындарында Қазақстан қоржыны алғашқы медальмен толықты. Мәнерлеп сырғанауда Денис Тен қола медальді жеңіп алды. Бүкіл интернеттегі жұрттың қуанышты көңіл күйін сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Алтынға бергісіз қола медальде отандастарымыз Денис Тенге ризашылық білдіріп жатты. Қысқы бағдарламада 84.6 ұпаймен 9-шы орынға ие болған Денис, еркін бағдарламада 71.4 ұпай жинап, жалпы есепте 255.10 ұпаймен 3-шы орынға ие болды. Бірінші орын жапондық спортшы Юдзуру Ханюға бұйырса, күміс жүлде канадалық Патрик Чанның еншісіне кетті. 20 жастағы Тен 2013 жылғы мәнерлеп сырғанаудан әлем чемпионатының күміс жүлдегері. 7-ші қысқа Азия ойындарының чемпионы. ISU қамқоршылығымен өткен әртүрлі халықаралық турнирлердің бірнеше дүркін жеңімпаз атанған. Қола құтты болсын, сезімді айт, көзден шыққан жасты айт, Денис алтыным сол. Денис Тен қолаға ілікті, алғашқы жеңісің құтты болсын, қазақ елі. Денис, жарайсың. Қайырлы түн, қазақ елі. Президенттік клубтың мүшесі Денис Тен ел сенімін ақтады. Қола құтты болсын ағайын. Алға Қазақстан. Мыңшы жылдары дүрілдеті барша қыздың арманына айналған әнші Рахат Тұрлыханов Алматыда көлікті ішімдік ішкен күйінде жүргізіп полицейлердің қолына түсті. Көрінбей кеткен әнші былтыр Атамекен одағы жастар кәсіпкерлігі департаментінің бастығы болып тағайындалған еді. Рахат Тұрлыханов осыдан 3 жыл бұрын Лондондағы елшілікте де қызмет істеген болатын. Бірақ Ұлыбританияда жол ережесін жиі бұзып, жиналған қарызын төлемеген үшін елге шақырылып, сыртқы істер министрлігінен қуылған еді. Дипломат болып жартпаған Тұрлыханов енді 2 жыл бойы көлік жүргізе алмайды. Алматыдағы әкімшілік соты рөлге мас күйінде отырғаны үшін оған осындай жаза қолданыпты. Рахат Тұрлыхановтың өзі сотқа келмеген. Бұлай шешілмегеніне қарағанда соткасын біреулер көтермеген ғой. Не сұмдық, жұлдыздардың бәрі мас күйінде машина жүргізетін болған ба? Ұят болыпты. Ресейде өтетін қыз-келер арасындағы жарысқа қазақстандық гейлер де қатысуға құлшынып отыр, бірақ қаржы таба алмай отыр екен. Мәскеуде ұйымдастырылатын спорттық байқау Сочи олимпиадасынан кейін өтпек. Әдеттегідей әлеуметтік желідегілер нәзік еркектерді қолдамайтынын жазып жатты. Ыңғайсыздау шараға ақш, Ұлыбритания, Германия, Нидерланды, Қазақстан, Ресей елдерінен барлығы 180 адам қатыспақшы. Бұл сайысқа гейлердің мекеніне айналған Нидерландының спорт министрі, су спортынан 4 дүркін олимпиада чемпионы Луганис Арнай қатыспақшы. Дәл қазір Қазақстанда тұратын гейлердің жарысқа қатысуы үшін қаржы мәселесі қиындық тудырып отырса керек. Олар да қарап отырмай Ресей билігінен арнайы грант бөлуден сұрап хат жазған. Абырой болғанда онысы қанағаттандырылмады. Бұл жарыс ресейлік және Еуропада тұратын қыз-теке атаулылардың қайырымдылық қаражаты есебінен өткізілетін болыпты. Қыз-текелерді құрту керек. Қатыса берсін, онда нелерің бар? Ал бір жынысты некені заңдастыру туралы олар ешкімге ұсыныс айтқан жоқ. Оның бәрі өтірік. Енді жетпегені қыз-текелер еді. Жігіттер, біз көппіз және біз сендер сияқты адамдармыз. Ешкімге жамандықта жасамаймыз. Бәріңді жақсы көремін. Шай ішпесе бас ауырып қалатын адамдардың бар екені белгілі, бірақ біз осы қандай шай ішіп жүрміз? Бұл тақырыпты шайға құмар блогер ғалымда қызу талқыға салды. Бүгінгінің жалт-жұлт еткен қораптағы шайы ерексіз қызықтырады, атауы да адамды тартып тұрады. Жаңа шай шықты дегенді ести сала дүкенге жүгіресің, алып кеп ішсең дәмнен еш айырмашылық таппайсың. Осылайша клондалған сусындар баяғыша айтқанда бастың құрыс-тұрысын жазатын емес, керісінше құрыстыратын боп шыға келеді. Ең сорақысы біздің шайдың 95%-ы әбден қурап, өлі шөпке айналған кәрі жапырақтан жасалады. Тіпті жапырақтан қалған тозаңды да шайға айналдыратындар бар. Оларды шай қалташаларға тығып сатады, дейді мамандар. Мұндай сусынның пайдасынан зияны көп екені әлдеқашан дәлелденген. Пакетиктегі шай өтірік болса да, соған да шүкір шырақтарым. 90-шы жылдары жоқшылық кезде шай қорай кептіріп ішіп кеткен жоқ па халық? Қазір бұрынғы кездегідей нағыз үндінің шайы жоқ, көбі бояуы қосылған химикат. Денсаулыққа зиян, қою қара шайға әуестенбеңіздер қазақтар. Одан да қайнаған су ішіп жүре беру керек. Ол пайдалы. Бағдарламамызды деген екен айдармен жалғастырамыз. Музыка.
Плющенко осы Сочи олимпиадасында өзінің спорттағы карьерасының аяқталуын реалити-шоуға айналдырып жіберді деп шулап жатыр благосфера. И арасымен де жасы келсе де жас спортшы кофтунға жол бермей, жарысқа өзі қатысқан Плющенкіні көбі түсіне алар емес. Бірақ қолдағандарда табылып жатыр. Ресей чемпионатында 18 жастағы Максим Кофтуннан кейін екінші орын алып қалған Евгений Плющенко Сочи олимпиадасында тек командалық сында өнер көрсететін болған. Алайда соңғы сәтте тәжірибелі спортшының өзі жекелей сында бақсын айтын болып шешілгенді. Десе де бұрынғы ауыр жарақатынан жаңа айыққан Евгенийге 22-ші олимпиадың жүлдесі бұйыра қоймады. Көп ұзамай Евгений Плющенко баспасөз құралдарына мәлімдеме жасап, өзінің үлкен спорттан кететінін жеткізді. Женя, карьераны тәмамдау жайлы олимпиада кезінде ойламайды ғой. Жеңбесең шықпай-ақ қой. Плющенкіні мен адам ретінде ұнатпаймын осыдан кейін. Не болса да біз сені мақтан тұтамыз. Олимпиададағы ең қынжылтқан сәт. Эвтаназия. Қолдау керек пе, әлде жоқ па? Бұл сұрақ көпшілік арасында талқыланып жүр соңғы кезде. Бельгия үкіметі эвтаназияны қолдайды. Өлім мен өмір арасында жатқан балаларға да эвтаназия жасау бұл елде енді қалыпты жағдайға айналмақ. Заңды қолдап дауыс берген депутаттар саны 86, қарсы болғандар 44, қалыс қалғандар 12. Заң жақын арада өз күшіне енеді деп жазады Итартас. Бұл заң кәмелетке толмаған балалардың ата-аналарының келісімімен немесе баланың әрекетке қабілеттігі болмаған жағдайда ата-анасының эвтаназия туралы өтініш беру құқығын қарастырады. Мұндай өтініштер бала жазылмайтын сырқатқа шалдыққанда, денесінде және жан дүниесінде үнемі азаптар сезінгенде және оларды жеңілдету мүмкін болмаған жағдайда ғана қанағаттандырылады. Балар эвтаназиясы жирафтың өлтірілуі Еуропа рухани құлдырауға ұшыраған секілді. Одан да сол ақшаны шын ауруларға бөлмей ме? Еуропаға деген көзқарасым жақсы, бірақ олардың соңғы кездегі құндылықтары мені алаңдатады. Данияда Мариус атты керік төңірегіндегі дау әлі басылар емес. Елдегі хайуанаттар бағының қызметкерлері бұл жануар гибрид шағылыстыруға болмайды деген ұйғарымен керікті атып тастады. Мұнымен қоймай көпшілік алдында жирафтың дене мүшелерін бөліп арыстандарға берген. Бұл көріністі тілшілермен бірге кішкентай балалар да тамашалады. Осы жануар төңірегінде айқай шу шығарғандарың не? Басқа мәселе қалмады ма? Одан да Африкадағылардың жағдайын ойласаңдаршы. Еуропалық құндылықтар деп осын айт. Мариусты өлтіргендер адам емес. Тәжікстан үкіметі оқушылар 7 күн оқитыны туралы шешім шығарды. Аязды күні сабақтан қалған балалар мен студенттер осылайша білім бағдарламасын қуып жетпек. Ал қаңтардағы қақаған аязда қатарынан бірнеше күн мектепке бармаған астаналық оқушылары болса, әзірге әдеттегідей 6 күн білім алып жатыр. Аталған бұйрыққа білім және ғылым министрі Нұриддин Саидов қол қойды деп хабарлайды BBC. Оқушылар мектеп бағдарламасынан қалып қойды, сондықтан демалыс күндерін пайдаланып, жіберіп алған уақыттың орнын толтыруымыз керек. Жетігіндік оқу жүйесі сәуір айының соңына дейін жалғасады. Бұл ретте әр оқу орны сабақ кестесін қалай өзгертерін өздері шешеді, деді ведомствоның баспасөз хатшысы Махмуджон Шоев. Жеңілдіктер тек бастауыш сыныптарға ғана жасалып отыр. Олар аптасына 6 күн мектепке барып, жексенбі демалады. Жас кезінен бастап еңбекқорлыққа баулып жатыр. Кішкентай балаларды аяймын. Сонша оқығанына қарамастан тәжік балалары ата-аналары сияқты бәрібір қара жұмыс істейтін болады. Бұрын аяғымен немесе тісімен сурет салатындар жайында жиі істейтін біз. Бірақ адам баласының қызыл тілімен сурет салуын көргенде еріксіз таң қалдық. Үндістанда Аника есімді 35 жастағы тұрғын қол аяғы сау бола тұра сурет салу үшін ешқандай қылқаламды қажет етпейді екен. Бояуларды араластыру үшін де ани қолдарын пайдаланбайды. Тек олардың бірнеше түстісін аузына құйып араластырып, пайда болған өнім тілі арқылы ақ қағаздың бетіне түседі. Осылайша суретші мыңдаған картинаны дүниеге алып келген. Картинадағы бейнелердің біразы анидің қиялынан туындаса, кейбірі әлем классиктерінің туындысы. Мәселен, жуырда ол Леонардо да Винчидің құпия кешін салып бітірді. Айта кетейік, бұған дейін үндіс азаматы мұрнымен, иегімен, шынтағымен және аяғымен сурет салып көрген. Алайда өзім үшін ең қолайлысы тіл болды, дейді ани жергілікті басылымдарға берген сұхбатында. Сонда қалай, бояу деген ой, аузы ойылып кетпей ме? Қазір ештеңеге таңғалмайтын болдық қой. Қазнетте қызу талқыланған тақырыптар, бүкпесіз айтылған ойлар мен тоғайтер жазылған твит әрқашан біздің назарымызда. Бірақ басқа пәйлі тілден емес, твиттен екенін өзіңіз білесіз. Салмақты ой айтып, онлайн болыңыз.